Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Бүгін біз Apple платформаға тіркелгеннен кейінгі жұмысты көрсететін боламыз. Алдыңғы сабақта сіздерге мен Apple платформасына тіркелу жайлы ақпарат берген болатынмын. Ал ендігі сабақта тариф, домен, заявка, статистика, интеграция жайлы айтатын боламын. Тариф. Apple платформа ақылы. 14 күнге сіздерге тегін береді. 14 күннен кейін ақылы болады. Сондықтан да сіздерге бірінші тарифтармен ақпарат беріп кетейін. Тариф жалпы төртке бөлінеді. Микро, эконом, бизнес плюс бизнес класс. Яғни айтқанда бұл бірінші микро. Микроны астында мына птичка қойып тұрғандар микроға кіретіндер. Ал экономға кіретіндер птичка қойып тұрғандар. Түсінікті ғой, Ал бизнес классқа кіретіндер мінеке телеграм, интеграция, АБ тестинг, әр түрлі нәрсені көре аласыздар. Осы жердің бірін таңдайсыздар. Бірін таңдап, мысалы, выбрать батырмасын басып, төлем жасай аласыздар. Төлем жасайтын кезде естеріңізде болсын. Бірден оплатить батырманы баспай, жаныңыздағы нәрсені көру керек. 1 айға, не 3 айға, немесе 12 айға төлем жасау. Негізі 1 айға төлем жасап қойсаңыздар, бастапқыға болады. Мына жақта способта тұр. Kiwi болса, мына способта, картаңыз болса, картамен төлем жасасаңыз болады. Оплатить PayPal-ыңыз бар болса, осымен төлем жасасаңыз болады. Төлем жазуды жалпы үйрендік. Енді екінші бізде домен. Доменді жаңадан создать етсеңіз болады. Жаңадан. Ол 300 рубль тұрады. Ал өзіңіздің доменіңіз бар болса, осы жерге теру арқылы кіргізуге болады. Домен дегеніміз не? Домен дегеніміз жалпы мінекей. Платформа LP ол домен. Түсінікті ме? Доменмен біз таныстық. Доменнен кейін заявка. Жалпы заявка деген жерде сізде сайт создаттар болғандықтан заявка түседі сайтқа. Сол кезде осы жерден көре аласыздар. Мысалы, осы айға, кешегі күн, бүгінгі күн, мысалы, уақыттарын қойсаңыз болады, 3 мен 5-інің арасы. 3 мен 5-дің арасында қандай заявка болды. Өзіңіз заявка толтырсаңыз болады, осындай номер, осындай деп. Заявка. Енді интеграция. Интеграция статистика кешенінде. Статистика жалпы бағалап отырады, қанша адам кірді, қанша жер болды, қанша уақыт болды деген секілді. Осы жерде статистикада көрсететін болады. Интеграция. Интеграция егер сіз үлкен компанияға істеп жатсаңыз, интеграция ол сұрайды. Яғни айтқанда, Amos Bittrex деген интеграция CRM-ге интеграция жасаймыз дейді. Осы жердің бірін таңдайсыз, Amos таңдап, ол жақтан домен болады Amos. Логин мен ключ IP-ін жазасыздар да, добавить батырмасын басасыздар. Интеграция осылай жазылады. Қаласаңыздар Bittrex пен Amos мен жасасаңыздар болады. Енді бізде интеграциядан кейін страница. Страница бұл жақты полный сіздерге келесі сабақта қалай блог, қандай тапсырма болса да осы жермен айналысатын боламыз. Келесі сабақта кездескенше аман сау, саламатта болыңыздар. YouTube каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Егер сабақ жөнді болса, сабақ ұнамды болатын болса, комментарияға өздеріңіздің пікірлеріңізді жазып кетіңіздер. Мейлі ол жаман пікір болса да. Яғни айтқанда менің сөзім не іс-қимылым дос болмаса, міндетті түрде кері байланыс күтемін. Сіздермен болған мен Саят Ахмет, менімен болғандарыңызға рахмет.